балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сөз және оның мағынасы. Қазір мынандай ойын ойнаймыз. Біздің тақтамызда сөмкелер тұр, сендер қолдарыңдағы тақшаларға қарайсыңдар. Синоним сөздер қайсы, антоним сөздер қайсы, амоним сөздер қайсы. Тауып өз сөмкесіне саласыңдар. Қанекей, енді баста. Қандай сөз оқы берілгенді? Бұл қандай сөз? Антоним сөз. Жарайсың енді, рахмет. Балалар Елнұрға 3 топалақ сол саласына. Келесі. Кәне келесі сөзің қандай? Ал бұл қандай? Синоним сөздер. Жарайсың. Синоним сөздер. Мәндес сөздер. Тамаша. Сал жібересің қарай. Келесі. Ердәулет. Молодец. Антоним сөз. Төмен қарай түсіріп жіберу. Келесі. Қане алма деген сөзге сен бір сөйлем құрастырып бер маған. Енді менің анам базардан алма әкелді. Тамаша, синоним. Яғни мәндес сөздер, Мәндес сөздер. Алыс, салға түсірдім.